Жылдам хабарнама. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен! Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін басып, видеоны соңына дейін тамашалаңыздар. Қорғаныс ведомствосын әскери қызметшілерді, арнаулы мемлекеттік және құқық қорғау органдарының қызметкерлерін зейнетақымен қамсыздандыру мәселелері жөніндегі ведомстволық жұмыс тобының отырысы қорғаныс министрінің орынбасары генерал-лейтенант Сұлтан Камалетдиновтың басшылығымен өтті, деп хабарлайды Бақ.кз. Аталмыш кеңесте Бас прокуратура және Бас әскери прокуратураның, мемлекеттік күзет қызметінің, Ұлттық қауіпсіздік комитетінің, Қорғаныс, ішкі істер төрағасы, Төтенше жағдайлар министрлігі, шекара қызметінің, Ұлттық ұлан, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл және қаржы мониторинг агенттіктерінің өкілдері қатысты. Жұмыс тобы премьер-министр орынбасары, қаржы министрі Ерұлан Жамаубаевтың әскери қызметшілердің, арнаулы мемлекеттік және құқық қорғау органдарының қызметтерін зейнетақымен қамсыздандыру жетілдіру жөніндегі тапсырмасы шеңберінде мемлекеттік органдарда әзірленген ұсыныстарды қарады. Отырыс соңында осы бағыттағы жұмыстың жалғасатыны айтылды. Ал жұмыс тобы әзірленген ұсыныстарды одан әрі қарау үкіметке жіберілетін болды. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де видеоларымызды достарыңызға бөлісе отырыңыздар.